Бағдарламаның бас демеушісі Биохаят компаниясы. Уәлихан Бақыт Мақсатұлы. Ол 2008 жылы Алматы қаласында дүниеге келген. 7 жасында Құран әліпбиін меңгеріп, қысқа сүрелерді жаттай бастаған. Жасы 10-да. Ол Алматы қаласындағы нөмірі 188 мектеп гимназияның оқушысы. Наурызбай аудандық Әбубәкір мешітінің шәкірті. Жасқари телесайысының кезекті үміткері Бақыт қабілетті бала. Ол мектептегі сабақтарымен қатар Құран үйірмесіне қатысып жүріп, 30-шы параның жартысын жаттаған. Бақыт білім алудың оңай емес екенін жақсы түсінеді. Өйткені оқу үйінемен құдық қазғандай. Ол әр істі өз уақытында орындап, оқуға ұқыптылықпен мән береді. Ал оның әкесі ұлының жан-жақты болуын тілейді. Бұл Алланың қалауымен келген ұрпақтар ғой біздің. Мен баламның исламмен сондай бір тәрбиелі болып өскенін қалаймын. Бұл баланы мен 7 жасынан бастап араб қарпын үйреткенбіз, соған қатысып, одан ары Құранды жаттап үйреніп жатыр, Енді баламның болашақта Алла Тағала білімін арттыруын нәсіп етуін қалаймын да. Бұл баланың болашақта бір қари болуын өзім қалаймын. Өзім әрқашан да Аллаға дұға жасап атамын. Басыма алтын тәж кигізетіндей ұрпақ болса екен деп, бізге мейірімді бір шапағат ұрпақ болсын деп, сондай мен нелерді қалайтын болған. Сондай дұғадамын өзім. Әкемде намаз оқыған, өзі кішкене исламмен өскен адамдар ғой. Бізді де жастар билеген. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуді, ешқашан адам баласын жамандық жасамауды, біреудің дүниесін алмауды. Сол үшін мен де осы ұрпақтарымның да әкемнің берген тәрбиесін мен де балама бергім келеді. Солар да бір жақсы ұрпақтың болып өсуіне, бізге мейірімді болуға, осы қазақ еліне жақсы қызмет көрсетуін қалаймын. Бақыт отбасында екінші бала. Оның үлкен ағасы бар. Бақыт өте байсалды, мінезі ашық. Үлкенді құрметтеп, кішіге ізет көрсете біледі. Ал оның әкесі ұлының Құранды толық жаттаған үлкен қари болуын қалайды. Себебі, Алланың кәлемін жаттап өскен бала болашақта үлкен жетістіктерге жетері ақиқат. Мен ұлымның ерекше қабілеті бұл енді кішкене зерек та. Қандай нәрсе болсын ұмтылып тұрады. Мен осыны не қылсам істесем бола ма деп. Мен де тәрбиелеймін осында керек. Бұны әкбірінші Алланың несі разылығы үшін істе. Егер атаның разы болса, Алла Тағала разы деймін. Осы білім ал. Ары қарай осы біліміңді өсір. Мына осының қазақ деген халқыңа бір шетінде бір жақсы неміңді көрсетуіңді қалаймын деп. Жақсы қызмет істеуіңді. Жақсы ұрпақ болуыңды қалаймын деп. Егер сен өзің жақсы болсаң, сенің ұрпағың жақсы болады деп тәрбиелеватырмыз. Сол үшін де осы қарилік болуына мен өзім қалаймын. Алла Тағала соны нәсіп етсін. Бақыт білім алатын Алматы қаласындағы нөмірі 188 мектеп гимназияның 24 жылдық тарихы бар. Білім ордасы осы уақытқа дейін үлкен жетістіктерге жеткен. Еліміздің рухани және әлеуметтік дамуына, білім беру саласына қосып келе жатқан үлесі өте жоғары. Мектепте жоғары санатты мұғалімдер мен дарынды оқушылар өте көп. Білім шаңырағында тәлім алатын оқушылардың көбі түрлі республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері. Біздің мектебіміз 1992 жылы іргетасы қаланған. 2014 жылы Алматы қаласының жер аумағы кеңейіп, біз Алматы қаласына номері 188 жалпы білім беретін мектеп болып кірген болатынбыз. Содан мектебіміздің білім сапасының және тәрбие жұмысының жоғары көтерілуіне байланысты 2016 жылы мектеп 188 мектеп гимназия статусын алдық. Одан бері былтырғы 2017 жылы өткен жылы мектебімізде тәжірибелі ұстаздардың арқасында, білімді шәкірттеріміздің арқасында, оза шауып бәйгеден білім додасында біз ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары деңгейді көрсетіп, бізге үздік ұжым деген әр мұғалімге, осында қызмет атқаратын әр мұғалімге 170% көлемінде сыйақы берілді. Білімге өзің талпын басаң, оның жемісін көре алмайсың. Осы қағиданы анық түсінген Бақыт күнделікті сабағын жақсы оқуға тырысады. Ол 5-ші сыныпта оқиды. Сабақ кезінде алғырлығымен ерекшеленіп тұрады. Әр сабаққа белсенді қатысып,
мұғалімнің тапсырмаларын тиянақты орындауға тырысады екен. Бақыт математика, қазақ тілі және Қазақстан тарихы сияқты пәндерді жақсы көреді. Ал оның сынып жетекшісі Гүлжан апай өмірінің көп бөлігін бала оқытуға арнаған ұлағатты ұстаз. Ол сыныбындағы әрбір балаға ерекше мән береді. Әрі Бақыт сынды шәкірттерін мақтан тұтады. Мен сыныбымда 5-ші Б сыныбында 27 оқушы бар. Сыныпта негізі үздік оқушылар өте көп. 10 оқушы үздік. 3-пен оқитын оқушы жоқ деп айтуға болады. Класс өте тәрбиелі, тәртіпті. Соның ішінде Бақыт мен ең сүйікті оқушым. Өйткені ол сабақты жақсы оқиды, оқушылармен жақсы тіл табысады. Сондай мінезі бірқалыпты, салмақты жігіт деп айтуға болады. Спортпен шұғылданады, өлең оқығанды жақсы көреді. Кішкене аздап өлең шығаратындығы да бар. Мен оқу үшінде өте жақсы көремін. Болашағынан көп үміт күтемін. Бағдарламаның бас демеушісі Биохаят компаниясы. Білім үйрену оңай іс емес. Бақыт кейде сергіп, аулаға шығып доп тепкенді ұнатады. Ол кіші әкесінің баласы Айбынмен бірге футбол ойнайды. Екеуі мектепке де, Құран үйірмесіне де бірге барады. 188-ші мектеп гимназияда оқимын. 5-ші басынып. Менің жақсы көретін пәндерім қазақ тілі, математика, Қазақстан тарих, еңбек. Менің сыныбымда 11 ұл, 16 қыз бар. Біз мектепке барғанда футбол ойнаймыз. Мен футболды жақсы көремін. Мен өскен кезде футболист болғым келеді. Бақыт үйіне жақын маңдағы Әбу Бәкір мешітіндегі Құран үйірмесіне барады. Мектептегі сабақтарынан тыс уақытта жаттаған Құран сүрелерін ұстазына тапсырады. Оның Құран кәрімді жаттауға деген ықыласы жақсы. Әр аятқа ерекше мән беріп, көркем оқиды. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иза зульзилатил арду зилзалаха ва ахраджатил арду асқалаха ва қалал инсану ма лаха йаума идин тухаддису ахбараха би анна раббака ауха лаха йаума иди ястурун насу аштатан ли юрау а'малахум фамай я'мал мисқала дзарратин хайран яра ва май я'мал мисқала дзарратин шарран яра. Мен 7 жасында Құран әліппесін жаттаған осы жақта Әбу Бәкір деген мешітте оқимын. Құран әліппесіне қатысып жүрмін. Ерлан ұстаздан сабақ аламын. 30-ші параның жартысын жаттаған. Әліппенің ар жағы білім бағы демекші. Мешітке ілім іздеп келген Бақытқа Құран әліппесінен бастап тәлім берген ұстазы Ерлан. Ол ұстазының әрбір тапсырмасын қалт жібермей орындауды дағдыға айналдырған. Ұстазға құрмет, білімге құрмет екенін Бақыт жақсы біледі. Бақыт деген шәкіртіміз өте жақсы, дарынды, қабілеті де, зейіні де. Яғни бір зат, бір оқу ережесін түсіндірсек, тез қағы болады, соны оқиды. Енді бізде қазір сабақ күнделікті аптасына 4 рет болып жүр. Яғни сабақтан қалмайды, балалардың алды десек те болады. Енді бұл бала Құран жаттағанда біз біраз жерге дейін 30-ші параны бір қайталап өттік десек болады. Енді соны толығымен пісіріп, яғни тәжірибемен жаттап жатырмыз. Енді біз бір күніне бір сүреден қабылдаймыз. Яғни бұл Бақыт бір сүре, болмаса бір жарым сүреден тапсырып отырады. Енді бір әр білесіз қайыр ұстаздардың өзінің бір ережесі болады. Яғни тапсырма берсе, бір сүре берсе, бір сүреден 10 сүреге дейін қайталап тапсырады. Енді сол тапсыру арасында бір қателік болса, онда қайттан сол 10 сүреге дайындалып келеді. Сол сияқты енді ол жерден де кішкене бізден жағдай келіп қатысуында да үзбесе ол баладан нәтиже шығады. Әбу Бәкір мешіті Наурызбай ауданындағы басты мешіт. Алла үйіндегі сауат ашу курсында әртүрлі жастағы шәкірттер тәлім алады. Мешіт ұжымы білім беру ісіне ерекше мән берген. Құран ілімдерімен қатар ілім талап етушілерге ұлттық құндылықтарымызды да насихаттайды.
Осы Абубакыр мешітімізде әрдайым Құран сабақтары үздіксіз болып тұрады. Яғни Аллаға шүкір қазір осы өзіміз мешітінде 30-ға жуық шәкірттеріміз бар. Ал енді сол сияқты бұл өзіміздің осы кішкентай балаларымыз бар. Мектеп жасында жүрген оларға біз оқыған кезде әр бір сөлдерді беріп, үйлеріне тапсырма ретінде береміз, оны қайтып келіп, бізге тапсырады, соны тексереміз. Сол сияқты бұлар тек қана бір сүремен ғана шектеліп қалмай, әрмен қарай оқытуға оларды бір қызықтыратын бір нәрселерді ұйымдастырамыз. Құран оқыған адамның жүрегі нұрланады екен. Ал енді жүрегі нұрланған адам не істейді? Ол әрине жамандық ойламайды. Оның ой-пікірі, ой-санасы барлығы дұрыс болады екен. Өзіміздің мешітімізде, Аллаға шүкір, қазір Аманулла қарымыз бар. Құран толық жаттаған. Сол сияқты Ерлан ұстазымыз да бар. Осы екі ұстаздарымыз үздіксіз келген жамағатқа, келген кішкентай балаларға үздіксіз сабақ беруде. Еліміз бойынша 3000-ға жуық мешіттің әрбірінде сауат ашу курстары жұмыс істеп тұр. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мешіт қызметіне қатысты бекіткен 4 бағытының бірі де осы шәкірт тәрбиелеуісі. Мешіт ұстаздары алдағы сайыста бақыттан үлкен үміт күтеді. Жарысқа оны барынша дайындап, жүлделі орын алып келуін тілеп отыр. Біз білеміз, ең бірінші түскен аят, ол әрине Алақ сүресінде келген оқы, жаратқан Раббыңның атымен оқы деп келген аят, бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға ең бірінші түскен бұл уахи, яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бұнымен өзінің үмметіне, яғни біздерге үйретіп кетті. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның өте айтқан бір жақсы сөзі бар. Кімде кім Құран үйренетін болса, өзгелерге басқалар үйретсін деген екен. Енді сол сияқты бұл Құран мәселесіне келген кезде біз білеміз, бұл Құран ол адамның сондай қиметке дейін апаратын тура жолы. Құран мәселесіне келетін болсақ, бұл жерде егер де адам жастайынан, бала кезінен оқитын болса, бұл өзіне үлкен пайда болады. Мәселен, Құран оқыған адамның ой өрісі дамиды. Құран оқыған адамның ой өрісі өзгереді. Құран оқыған адамның пікірі де дұрыс болады. Құран оқыған адамның да оның болашақ өміріне үлкен сондай маңызды бір септігін тигізеді ол сөзсіз. Алдағы уақытта бақыт Құран кәрімді толығымен жаттап алады деген сенімдеміз. Алайда бұл оңай шаруа емес. Алланың кәлемін үйретуде ата-ананың үлесі зор. Әрбір отбасында бақыт сияқты жас қарияларымыз тәрбиеленсе, болашақ жастарымыз білімді болары сөзсіз.